саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі лекцияның тақырыбы сараптық жүйе технологиясы және нақты емес жүйе технологиясы. Бүгінгі лекцияның тақырыбының негізгі сұрақтары, яғни жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші бізде ол сараптық жүйе технологиясы, екінші нақты емес жүйе технологиясы туралы танысып сөз қозғайтын боламыз. Басқару жүйесі, аналитикалық қамтамасыз ету және робототехникалық жүйелердің басқару есептерін шешуге бағытталған әртүрлі аналитикалық құралдар және әдістер жиынтығынан тұрады. Сонымен қатар, есеп келесі түрде қарастырылады. Қысқа уақыт ішінде орындаушы жүйенің күйін өзгерту, соның ішінде жұмыс органының берілген программалық қозғалысын жүзеге асыруы қажет. Синтезделінетін басқару алгоритмдерін талап етілген функционалдық көрсеткіштерімен қамтамасыз етуі қажет. Мысалға, қозғалыстың дәлділігі, оның жылдамдығы, бір қалыптылығы және осылардың барлығы жатқызуымызға болады. Бұл алгоритмдер тиімді басқару қамтамасыз етуге, басқару мақсатының өзгеруіне байланысты икемді болуға және робототехникалық жүйелердің ішкі жағдайы мен сыртқы орта жағдайының өзгеруіне байланысты бейімді болуы, осылардың барлығын қамтамасыз етілуі қажет. Басқару жүйесі аналитикалық қамтамасыз ету иерархия деңгейіне байланысты, мысалы, себебі ол шешілетін мәселелер иерархияға байланысты ерекшеленеді. Басқару жүйесі есептерін шешу үшін белгілі аппараттармен бірге, мысалы, жасанды интеллект әдісін қолданатын қазіргі заманғы ақпараттық технологиялар қолданылады. Мысалға айта кететін болсақ, олар сараптаушы жүйе технологиясы, нақты емес логика технологиясы, нитор құрылымды технологиясы және ассоциативті жад технологиясы. Осындай технологияларды жатқызуымызға болады. Басқарудың орындаушы деңгейінде кейбір жағдайларда сараптық жүйелер пропорционал, интегралды, дифференциалды жүйелерді жатқызуымызға болады. Реттеуші үстінде қосылған интеллектуалдық рөлді атқарады. Бұл жағдайда ауытқу факторлары және жүйе күйінің өзгеруіне байланысты коэффициенттерді түзетеді. Бұл жүйелер бейімді интеллектуалды басқарудың сараптық реттеушілер деп аталынады. Сараптық жүйе технологиясы на тоқталатын болсақ, ең басты қолданылған сараптаушы жүйе, яғни 1960 жылы жасалған және дентрал жүйесі деп аталған. Бұл жүйе масс спектрлік талдау деректерді негізінде органикалық молекулаларды шыны тәрізде ұсыныс жасау үшін жасалған. 15 жылдан асса, бұл жүйені химик органиктер кеңесші ретінде пайдаланған. Сараптық жүйелер күрделі робототехникалық жүйелермен басқару кезеңінде ақылды оператор ролін атқарады. Мысалға айта кететін болсақ, үлкен деректер базасын сақтауға және өңдеуге бағытталған жүйенің жетілдірілуі, интеллектуалды деректер базасы үшін арнайы процессор құру, сараптық жүйемен қабылданатын шешім сапасы бойынша оператор қабылданған шешімге жақындатады. Осылардың барлығын жатқызуымызға болады. Шешімді қабылдау жылдамдығы жағынан қарағанда сараптық жүйелер адам мүмкіндіктерін басымырақ болады. Мысалға, осыған байланысты белсенді сараптық жүйелерді құруға мүмкін болады. Яғни, олар тек шешім қабылдап кеңес беріп қана қоймай, ол басқару командаларын қалыптастыруға белсенді қатысады. Мысалға, басқарушы компоненттердің программалық және ақпараттық мүмкіндіктердің көмегімен сараптық жүйелер өздігінен үйренуге мүмкіндік береді. Мұндай сараптық жүйелерді, яғни ашық деп атауымызға болады.
нақты емес жүйе технологиясы. Көптеген жүйелерді яғни егер онда әйтпесе түсінігі логикалық ережесімен салыстыруға болмайды. Американдық ғылым лофт Две, яғни зедік осыған ұқсас есептерді шешу үшін нақты емес логика аппаратын ойлап шығарды. Ол нақты емес логика дәл емес сияқты физикалық жүйелерге тән қасиеттерді есепке ала отырып, адамның ойлауын имитациялайтын дискретті басқару әдістемесін ұсынды. Қарапайым бинарлық логика тек қана қарама-қарсы күрделі күйді пайдаланылады. Мысалы, ыстық, суық, немесе жабық, ашық, немесе жылдам баяу. Сонымен егер 400 градустағы температураны ыстық деп түсінсек, ол 150 температураны суық десек, онда мысалы 280 температураны мысалға қайда жатқызамыз деген сұрақ туындайды. Мысалға бинарлық логика бұл сұраққа жауап бере алмайды. Ал керісінше нақты емес логиканың тиістілік дәрежесі тәрізді жұмсақ гравитацияға жылы салқын өтуге мүмкіндік беретін қосымша тәсілдері бар. Осылайша 280 градус белгілі тиістіктің дәрежесі мысалға жылыға да салқынға да қатысты бола алады. Нақты емес логика мүшелік дәрежесі сияқты түсініктер де қолданылады. Олар сенімділікпен анықталынады. Мысалға нақты емес логика өзінің шешімін лингвистикалық айнымалылар формасында шығарады. Бұл айнымалылар логика ережесімен өңделінеді. Нәтижесінде бір немесе бірнеше қорытындылар қалыптастырады. Нақты емес логика, нақты емес қатынастар көмегімен нақты емес көпмүшеліктерді пайдаланады. Нақты емес логика әдістерін басқарудың ерекшелігі айнымалылардың көбі кір-шығыс қатынасымен ауыстырылады. Осыған сәйкес ережелер саны азаяды және есепті шешу жылдамдатады. Бүгінгі дәрісіміз яғни өз мәжесіне жетті. Бақылау сұрақтары берілген, алдарыңызда яғни жасанды интеллект туралы, сарапшы жүйе туралы, нақты емес жүйе технологиясы туралы осы сұрақтарға бақылау сұрақтары ретінде беріліп жауап берулеріңіз керек. Бүгінгі лекцияның тақырыбы аяқталды. Дәрісті тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.